Ассалаумағалейкум, достар! Арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздер 14-те 12 көлемді 5 бөлмелі үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Және де видеоны соңына дейін көрсеңіздер, арнаның дамуына жақсы үлес қосқан болар едіңіздер. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс. Оның көлемі 5,60 та 2-де 20. Келесі кезекте бізде жуынатын бөлме. Оның көлемі 4,20 да 2. Келесі бізде ас бөлмесі. Оның көлемі 4,20 да 3,20. Келесі бізде зал. Оның көлемі 7-де 4. Келесі кезекте бірінші жатын бөлме. Оның көлемі 4-те 2-де 90. Келесі кезекте екінші жатын бөлме. Оның көлемі 4-те 2-де 80. Келесі кезекте бізде холл. Холдың көлемі 6,80 де 4,40. Келесі кезекте бізде дәліз. Оның көлемі 3,20 да 2-де 20. Және бізде соңғысы жатын бөлме. Оның көлемі 4,20 да 3. Достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Және де видеоны достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.